Бұл мен. Мұндай өмірге қалай тап болдым, басынан айтып берейін. Бұл ұлы дала жорығы, 1200 шақырым, 100-ге жуық ат, Астанадан Түркістанға дейін жарысады. Алдымен бізге жобаны таныстырды, ресми кездесу. Қазанат ипподромына ертең министр келеді, сол үшін бетонның үстінен газон өсті. Жер жыртылды, қысқасы құда күткендегі әбігерлік. Ертеңінде 100-деген адам Қазанатқа жиналды, ұлы дала жорығы ресми ашылды. 19 өңірден келген 95 қатысушы туын желбіретіп ортаға шықты. Ән, күй, би, қошемет. Дегенмен кейбір көрермен жиынның аяғын күтпей үйіне қайта бастады. Не үшін қайтып бара жатырсыздар, әлі концерт біткен жоқ қой? Тон қалдыңдар ма? Бірақ мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаев олай істемеді, сондықтан мен оған шашудың кәмпитін ұсындым. Тағы да бір күн өтті. Таң. Мен ұлы дала жорығының бір мүшесімін. Абай облысынан, не? Жастарың нешеде? 22-де. 22-де, иә? 20-22-де. 30 миллион ұтып алсаңдар, не істейсіңдер? Асты дамытамыз. Осы өнерді дамытамыз. Өздеріңе ештеңе жұмсамайсыңдар ма, не? Сендер ойланбаған сияқтысыңдар ғой, негізі. Біздің мақсат жәнегі жүлдені қалай алу, анау-мынау деген ойлаған жоқ жігіттер мына. Аттарын күні-түні баптап, осылар жаман есен жүріп келсе. Абай облысы, арық кіріп семіз шығыңыздар. Қатысушылардың жасы 18 бен 50 аралығы. Жасыңыз нешеде? Қойыңыз 72 деген. 50-десіз бе? Жақсы жолыңыз болсын. Жақсы жолдарыңыз болсын жігіттер. Айтпақшы, сағат неше болды? Қазір сағат 7-ден 5 минут кетті. Ой, бұл жарысты бастайтын уақыт болыпты ғой. Жылқылармен бірге 62 жастағы атамыз да велосипедке отырды. Ойлаңызшы, Раббин аға да 1200 шақырымды бағындырамын дейді. Оны уақыт көрсетеді. Не деймін, велосипедіңіздің дөңгелегі жарылмасын. Жол бойында Сабынды ауылынан өттік. Қарап тұрсам, ауыл тып-тыныш. Жан баласы жоқ мұны, мына сияқты қарғаның дауысы ғана естіледі. Қазір міне мен бейтаныс үйге кіріп, осы жердің тұрғындарымен сұхбаттасып көрем. Сәлеметсіз. О, ассалаумалейкум аға. Қалыңыз қалай? Кешіріңіз, кешіріңіз, мазалыңызды алғаным үшін. Келіңіз, ассалаумалейкум. Қалыңыз қалай? Есіңіз кім? Бекболат, мен есім Санат. Сәлеметсіз апай, келіңіз, келіңіз. Апай, сіз осы үйде жүресіз, қанды әдемісіз. Қонаққа бар жатырсыз, өте әдемі екенсіз. Хабарға түсіп алсын, Хабар телеарнасынан. Бұл ауылда 400-ге жуық үй бар. Көбі енді кірсес хозяйство бар. Сосын жұмыс бар мен жерде, мәселеметті, сонда істейді көбі. Енді көбі қалаға барып жұмыс істеп келеді. Сіз немен айналысасыз? Мен мамандығым электрик. Электриксіз бе? Сосын? Мясокомбинатта істеймін осы жерде. Мясокомбинатта істейсіз бе? Ол жерде мал сояды. Мал сояды, Дархан көңілінен айналдым. Маған жүр шай ішейік дейді әпкеміз. Өзі асығып бара жатса да. Жүр шай ішейік сөндірдім. Шай бересіз бе? Мен шай түсірейін онда ішін. Жоқ, кетем. Айына 40 мың теңге аласыз ба? Бізде ең төменгі жалақы 60. Ол бостыл, ауылда сол. Ауылда. Қойыңыз? Ол қалада ол, 60-70 шар ең азы. Ал неше күн істеп, неше күн демаласыз? Күнара, бір күн істеп, бір күн істеймін. Бір күн істеп, бір күн демаласыз, соның өзіне 40 мың теңге. Қандай пәнін айтсы ағам? Сауықта ма? Иә. Дұрша. Дене шынықтыру ма? Сосын еңбегі ұнай ма? Иә. Сурет ұнай ма? Иә. Ой, өзіме тартқан бала екенсің сонда. Биыл шөптің процесі қанша болып жатыр? Ой, қымбат. Қаншадан алдыңыз? Мен жаңағы тежкесін 80 мың алдым. Осы ауылда қаласың ба, әлде кетесің бе? Қаламын. Қаласың ба осы ауылда? Неге? Өте айтады мына жұмысымнан мен кетеді. Өте. Қайда кетеді? Қалаға. Көшіп жатыр ма? Көшеді, иә. Сонымен дүбірлі додаға оралайық. 100 шақырым артта қалды. Міне достар, ұлы дала жорығы алғашқы күннің жеңімпазы белгілі болды. Ол Батыс Қазақстан облысы. Сайысқа қатысқан 5 тұлпар да жарыс мәресін
алғашқы болып аяқтады, бесеуі де аман келді. Міне көріп тұрсыздар, өздеріңіз қандай керемет. Жарайсыздар, Батыс Қазақстанның жігіттері. Қанша уақытта бағындырыпсыздар? Жалпы 100 километр 7 сағатта бағындырдық. 100 километрді 7 сағатта. 7 сағат. Бәрекелді. Ассалаумағалейкум. Неге көңіл күйлеріңіз жоқ сіздердің? Ой, қайда 100 километр дейтін оңай емес қой. Аяқтау. Жолда басқа командалар да жолда қалып жатыр. Алдымен жақындап. Иә. Достың есімің кім? Нұрсағын. Жақсы. Нұрсағын, Маңғыстау облысы. Тамақ әзірленіп жатыр. Кешкі ас мәзірі қандай болады? Бүгінгі күннің басты сұрағы. Қандай аға? Не тамақ? Тауық бұл сливочным соусы бұл. Вау. Аға, менде ұсыныс бар да. Бір маклюбе жасақшы, маклюбе бар ғой. Табақ есть большой? Маклюбе сделай. Вот он есть такой. Вот. Только поменьше найдем. Қарсындатып тұрып, айранды құйып, шоу жасап, бір маклюбе жейші, аға. Бола ма, болмай ма? Болар. Болады, сапарда, е? Ой, рахмет мұнда. Айранға барып керек онда. Соны күт. Міне, мен көріңіздер ма, менің өмірім қандай жақсы. Бұл Қорғалжын және Баршын аралығындағы тас жол. Көріп тұрғандарыңыздай, жол өте нашар. Мына жақта бір көліктің багы тесіліп қалды. Қазір жанармай ағып жатыр. Және айтып жатыр, екі бірдей дөңгелек жарылып қалды деп. Тіпті қазір үшінші дөңгелегінен де ол кісі айырылды. Өйткені алдыңғы жақ дөңгелегі жел шығарып жатыр. Қызықсыздар, қатты жүресіңдер. Тастарды қарасаңыздар. Е, мынау не только баг. Но бағың да айыратты. Енді бұл жерде де жүргізушілердің де кінәсі деп ойлаймын. Енді мынандай жерде енді жай жүру керек қой. Қатты жүріп енді. Әкімшіліктің ешқандай кінәсі жоқ. Иә. Ақырын жүрсін деп, олар керісінше біздің жағдайымызды ойлап, денсіздің немізді, қауіпсіздігімізді. Ақырын жүру керек қой. Сол үшін жолдар әдейі жөнделмеген ғой, иә? Иә, әдейі жөнделмеген. Өздеріңіз қарап жүріңіздер. Әкімшіліктен Айбек. Сонымен Ұлы Дала жорығының алғашқы күнінің қорытындысы. Бірінші орын Маңғыстау облысы, екінші орын Батыс Қазақстан облысы, үшінші орын Шымкент қаласы. Құттықтаймыз, жарайсыздар жігіттер, бірақ бұл бірінші күннің ғана қорытындысы. Әлі алда 1100 километр бар, 11 күн. Сондықтан әлі жеңімпаздар өзгереді деген ойдамыз. Сонымен қатар жарыс жолынан шығып қалған командалар Астана қаласы және Алматы қаласы. Астана қаласы 50 километрді бағындыра алмай, аттарының денсаулығын нашарлап жарыс жолынан шығып қалды. Алматы қаласы мүлдем қатыспады, өйткені төрешілер олардың тұлпарлары жарамсыз деп таныды. Бұл жалғыз жолаушы YouTube арнасы, тың ақпараттар бізде, тіркеліп қойыңыздар сондықтан.